Жаңа жылға бір-екі күн қалды. Осыған байланысты қазір отшашудың саудасы қызып тұр. Ел бойынша осыған байланысты қазір рейд жүріп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында небәрі 2 күнде заңсыз пиротехникалық өнім сатушыларға 500 000 теңге айыппұл салынды. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында төтенше жағдайлар қызметінің мамандары мен тәртіп сақшылары базарлардағы тексерісті күшейтті. Олар жарылғыш бұйымдардың сапасы мен мерзімін қарап жатыр. Ал далада ашық сауда жасаушылардың көбінде ешқандай рұқсат құжаты болмаған. Мұндай рейд аймақта 3 қаңтарға дейін жалғасады. Департамента полиции было изъято более 300. Жедел алдын алу шарасы 25-ші желтоқсанда басталды. Содан бері 300-ден астам сертификатталмаған өнім тәркіленді. 9 әкімшілік хаттама толтырылды. Жалпы қазір облыста пиротехникалық өнімдер сататын мамандандырылған 2 дүкен ғана бар.